Қалалық перзентханада 16 нәресте тұңғыш жаңа жылдарын перзентхана қабырғасында қарсы алмақшы. Тағы да оңдаған аналар өздерінің сәбилерін дүниеге келуін асыға күтіп жүр. Жаңа жыл болса дағы перзентхана дәрігерлері күнделікті қызметтерінен ауытқи алмайтыны белгілі. Десек те дәстүрлі жаңа жыл аталған медициналық мекемеде де ескерусіз қалатын түрі жоқ. Ағымдағы жыл номер 2-ші перзентханада 5000-ға тарта нәрестелер дүниеге келген. Ал жаңа жыл қарсаңына дүниеге келген нәрестелер мен олардың аналарының жағдайы жақсы. Дәрігерлердің айтуынша бүгінгі күнде 20-ға тарта жас аналар босанғалы тұр. Олардың барлығы ақ халаттылардың жіті қадағалауында. Ал дәрігерлер болса 2014 жылды өз жұмыс орындарында қарсы алатын көрінеді. У нас сейчас предродовый рожает. Бүгін біздер жұмыста боламыз. Әрине, біздер жаңа жылды тойладық. Ал бүгін таңертең перзентхананың бас дәрігері бәрімізді құттықтады. Ағымдағы жылы әріптестеріміз жақсы жұмыс атқарды деуге болады. Себебі өткен жылмен салыстырғанда ағымдағы жылы бала саны көп. Жангүл Нұрғалиева 2 күн бұрын жеңілденген. Баласының салмағы 3 кг, 600 грамм, бойы 52 сантиметр. Нағыз батыр деуге болады. Кейіпкеріміздің айтуынша 9 ай бойы құрсағында болған сәбиін өз қолымен ұстағаннан артық еш бақыт жоқ көрінеді. Ал енді бүгін ол жаңа жылды өз жанұясымен бірге мерекелік дастарханда қарсы алмақ. Бұл мен 2-ші балам. Сонда 2 күн бұрын дүниеге келді. Мейрам күніне деп ойлағанбыз. Қуаныштымын. Перзентхана қызметкерлерінің алдында бүгінгі күнде жауапты іс тұр. Сондықтан біздер өз атымыздан болашақ аналарға сәттілік тілеп, дәрігерлердің қолдары жеңіл болсын деген ниет білдіреміз. Саид Басарайболат, Жақпар, Александр Грабарев, СТК 42 телеарнасы.